Хабарымыз жалғастырамыз. Алматыда аптап ыстық бойынша рекорд жаңарды. Осыдан 40 жыл бұрынғы қапырға орай қайта келіп, температура плюс 42 градусқа дейін бірақ жетті. Мұндай мәліметті ұсынған Қазгидромет мамандары алдағы күндері елімізде аптап әлде сақталатынын айтып отыр. Әсіресе қан қысымы жоғары, жүрек қан тамырлар ауруларымен ауыратын адамдарды сақ болуға шақырды. Аңқаны кепкен аптап Алматы тұрғындарын әбігерге салып жатыр. Қазір шаһарда сынап бағанасы 40 градустан төмен түсер емес. Күн сығалы әсіресе жедел жәрдем қызметкерлерінің жұмысы екі есе артыпты. Яғни минут сайын қан қысымымен шағым айтқан жұртшылықтан қоңыраулар көптеп түсіп жатыр екен. Ақ халаттылар әсіресе егде жастағы адамдар мен спортшыларға ыстық басылғанша күн көзіне шықпауды ескертеді. Күннің ыстығына байланысты, суына байланысты қан қысымымен ауыратын науқастардың шағыртулары көбейіп жатыр. Созылмалы бар аурулары бар адамдар, жүрек ауруымен ауыратын, артериялық қан қысымы бар адамдар. Күндізгі уақытта сыртқа шықпауға кеңес береміз. Күндізгі уақытта спорттық жаттығулар жасауға кеңес берілмейді. Бұдан бөлек жедел жәрдем орталығына кешелі бері басынан күн өтіп денесін күйік шалған 10 шақты адам хабарласыпты. Айтуларынша дәл қазіргі шіліңгір шілдеде күннен қорғануға көлеңкенің саясы да көмектеспей жатыр екен. Соған қарамастан қызық қуған жастар қаладағы су бұрқақтарды жағалап жүр. Бүгін бізде съемка болып жатыр, сондықтан фонтанға аяғымызды шомылып, кішкене жүруге шештік. Үйде отырамыз көбінесе, осындай күндізгі кездерде. Көшеге шығатын болсақ, тек қана кешкі кезде ғана шығамыз. Күн басылып, уже кешкі салқын басталған кезде. Ал жұмыста, үйде де кондиционердің астында отыруға тырысамыз. Қазгидромет мамандарының болжауынша, алдағы күндері аймақтарда да аптап сақталады. Әсіресе 18-19 шілде күндері солтүстік орталықта сынап бағаны плюс 41 плюс 45 градусқа дейін көтерілмек. Алматы мен Алматы облысында да ауа райы плюс 40-тан плюс 42 градусқа дейін қапырық болады. Сегодня мы побили рекорд. Бүгін аптап ыстық бойынша Алматыда шағын рекорд орнады десек болады. Мұндай аптап соңғы рет 1983-1984 жылы болған. Яғни сынап бағаны бүгін күндізгі үштің кезінде де сол жылдардағыдай плюс 38-ден плюс 40 градусқа дейін жетті. Күннің ыстығы алдағы уақытта да сақталады. Түнде термометр 20-25 градус, күндіз 35-38 градусты көрсетпек. Яғни әзірге қапырықтың беті қайтпайды. Дәрігерлер осындай аптап ыстықта түскі 12 мен кешкі 5-ке дейінгі уақытта үйден шықпаған абзал деп отыр. Сондай-ақ суды тәуліктік мөлшерден көбірек ішіп, ашық түсті жабық киімдер киюге кеңес береді. Салтанат Шырынхан, Мирлан Әзімбай, КТК, Алматы.